Саламатсыздар ма, менің тұрақты қолдаушыларым. Бүгін сіздерге өте дәмді әрі тез уақытта дайын болатын кеспе көженің жасалу барысымен бөлісемін. Бұл жерде кеспе көженің жасалу барысында мен сіздерге өзімді құпиясымен бөлісіп кетемін. Ең алдымен менің каналыма қолдау білдіріп, тіркеліп кетсеңіздер, және де ұнаса лайк басып, комментарий қалдырсаңыздар, қоңыраушаны баса кетуді ұмытпаңыздар. Сіздердің әрбір қолдауларыңыз мен үшін маңызды. Ал ендеше тамағымызды жасап бастаймыз. Бізге қажетті заттарымды дайындап, ашып, тазалап алдым. Ең алдымен көкөністерді турап дайындап аламын. Жалпы кеспе көжені қойдың етімен жасасам, қайнатпа түрінде жасаймын. Қазір мен жылқының етін қолданып жатқандықтан аздап майға қуырып аламын. Екеуі де өте дәмді шығады. Біздің үйде балалардың да, үлкен кісілердің де сүйікті тағамы. Осылай алдын ала турап дайындап қоямын. Болгар бұрышын осындай бүтін күйінше саламын. Кейін дәмі шыққаннан кейін кеспесін салатын уақытта помидорды да болгар бұрышында сүзіп алып тастайтын боламын. Ал енді қуырып бастаймыз. Қазанға аз мөлшерде сұйық майдан құямын. Енді қыздырып аламын. Қызғаннан кейін үстіне етті салатын боламыз. Қызған майдың үстіне етті салып, қып-қызыл етіп қуырып аламыз. Етімізді қызартып қуырып алдым. Енді үстіне пиязды салып қуырамын. Және де осы аралықта қызанақты да салып жіберемін. Бір-бір қуырып, үстіне сабыз, барыстарын салып қуырып кете береміз осылай. Үстіне болгар бұрышы мен сабызды саламын. Тағы 2-3 минут қуырып, үстіне су құятын боламын. Барлығын қуырып алдым. Енді үстіне мен картоптысын салып қуырамын. Аздап біреулер кейіннен соңынан салып жатады. Мен сразу қосып жіберемін. Осымен осы ыңғайлы. Тағы да 3-4 минут қуырып, сосын барып үстіне су құятын боламыз. Енді барлығы жақсылап қуырылды. Енді үстіне су құямыз. Татымына қарай тұзын қосып жібереміз. Мен ешқандай дәмдеуіш қоспаймын. Енді сұрпамыз қайнағанша қамырын елейміз. Қамырын елеу үшін бізге қажет болады 100 граммдай су, жарты кесе. 2 жұмыртқа қолданамын. Мен сразу 2-3 тамаққа жететін кеспені бірақ дайындап қоямын. Қазір сіздерге сақтау құпиясын айтатын боламын. Ал бастаймыз елеп. Бисмилля. Көп адам жұмыртқаны өзімен елейді, немесе жұмыртқаны біреуін қосып, суды көп қосып береді. Ол кезде қамырымыз езіліп кетті деп жатады. Сол үшін аздап қана су қосу керек. Су қоспасақ, қамыр жайғанда бізге қиындық тудырады. Сол үшін аздап су қосып жіберу керек.
Tuz қосып алдым. Tuzumuzu жақсылап ерітеміз. Ал енді қамыр елейміз. Мінекей біздің қамырымыз дайын болды. Осындай жұмсақ, қолға жабыспайтын бір терпі қамыр болу керек. Ал енді бұны үйін қандырып, жарты сағатқа тындырып қоятын боламын. Сорпа қайнады. Енді аздап татымына қарай тұзын қосамыз. Енді оттың астын баяулатып, өте жай отта кемі 1,5-2 сағаттай қайнатамын мен. Егер сіздер асығыс болсаңыздар, 1 сағат қайнату жеткілікті болады. Тынған қамырымызды жұқалап жайып аламыз. Қайта оқтаудың көмегімен бұрап аламыз. Пышақпен тура ортасынан бөліп шығамын. Кеспені кесуіме оңай болады. Және де тамаққа қосқан кезде өте қатты ұзын болып кетпейді. Енді бөліп алған кеспені тағы да 2-ге бөлемін. Және де осылай қойып кесіп шығамын. Пышақ өте қатты өткір болған дұрыс, өйткені бізге кеспені майдалап кесуімізге жақсы болады. Кеспені қараңыздар. Өте қатты жіп сияқты кеспемін. Маған осылай ұнайды. Ол жіп сияқтысы сорпаға салып қайнатқан кезде ботқа болып қалады. Сондықтан барынша осылай жіңішкелей етіп кескен дұрыс. Араларын ашып осылай ұрпақтарын тазалап аламыз осылай. Барлық кеспені осылай кесіп шығамын. Кеспенің барлығын кесіп алдым. Енді осыны тура осылай 15-20 минутқа осы столдың үстіне кептіріп аламын. Сорпамыз дайын болды. Енді үстіне кеспемізді саламыз. Бес 7-8 минуттай қайнатамыз. 5 минут аз болып қалуы мүмкін. 7-8 минут аралығында жақсылап қайнатамыз. Қалған қамырды осылай контейнерге салып қойамыз. Бұл ешқандай да бұзылмайды. 2 айға дейін холодильникте, морозильникте сақтауға болады. Кез келген уақытта алып, дайын кеспелерді қолдана берсеңіздер болады. Мінекей біздің тамағымыз дайын болды. Өте керемет болып шыққан. Үстіне укроп пен көк пиязды қостым. Ал бізге ас болсын. Сіздермен болған мен Гүлжанар. Сіздер де менің рецептіммен жасап көріңіздер.